Карантинде жатып, Мәдерім Баевқа демал деген Зенекеннің өзі тыныш отырмады. Себебі әнші жаңа ән жазыпты, бірақ жалғыз емес, Тамири Шанғазинова мен. Айта кетейік, аталмыш туынды Зенекеннің жазылып жатқан альбомының алғаш синглы, ал жұптың жырлайтыны сол баяғы махаббат. Алғыштар жайлы, және де жігіттің атынан жаңа қызға айтып тұр, мұңды бер маған деп. Типа, қыз өте мұңды, бұрынғы жаңа жігітің или жаңа бұрынғы махаббатын ұмыта алмай жүр. Сондықтан жаңа жігіті жаңағыдай оған айтып жатыр, мұңды бер. Мұңыңды бер деп аталатын бұл әнді Зенекен шынайы өмірден алған, яғни бұрынғы қызына арнап жазылған. Бірақ бұның бәрі артта қалды, себебі бұл жолы жігітті Тамири шабыттандырды. Әнді жазып жатырған кезде, мотив жазған кезде сразу Тамири сезіме түсті, яғни мотивы Тамиристің несіне, әндеріне келеді қазіргі стиліне. Менімен бірге бақытқа жетесің дейді ме? Мүмкін Тамиристің стилінде жазуы босқа емес шығар. Ма, өте ұнайды, сондықтан ұсыныс тұстадым өзім Тамиристің фанатымын әндерінің, яғни творчествосының. Фанатымын де. Дегенмен көз жүректің айнасы дейді емес пе? Осы әнге келіп ашатындай болып тұрды сразу, и шынымен солай екен. Ал Тамиристе френдзона, ой, ештеңен байқамайды. Жалпы өмірде өзіміз жақсы доспыз. Доспыз? Дос деген жақсы ғой, бірақ екеулерінің ойларын бір жерден шығып тұрған жоқ сияқты. Жүрекінде ол обязательно болуы мүмкін, міндетті түрде болады деп ойлаймын. Бұл фитті байланыстыратын тек ән емес. Үшінші шілде жаңа тректің тұсаукесері және екеуінің туылған күні. Я, екеуінің де не деген сәйкестік? Екеуміздің туған күніміз бір күнде, үшінші шілде күні, яғни әнді ұсынатын боламыз. Әртістерді құттықтағыларыңыз келсе, әнді жүктеп, бағалауға дайындалыңыздар. Өмірде ең бастысы жанында түсінетін адамның болғаны. Бір-бірімізді түсінеміз. Ең бастысы бір-бірімізді түсінеміз, жақсы. Кім білет, алда жұп боп кетерсіздер. Лайым солай болғай.